Түркістан қаласында Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры компаниялар тобы Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне жеңіс әлеуметтік қайырымдылық жобасын өткізді. Ұлы жеңістің 75 жылдығына арналған жобаны жүзеге асыру Түркістан локомотив пайдалану депосына міндеттелді. Атаулы орын қалалық ардагерлер ұйымы мен ішкі саясат бөлімінің қолдауымен шараны жүзеге асырды. Теміржол жастар дайындаған азық-түліктерді алып, Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен тылдағы еңбеккерлердің үйлеріне барды. Басты себеп, еліміздегі коронавирус індетінің алдын алып, төтенше жағдай талаптарын барынша сақтау. Ең әуелі Түркістан қаласының құрметті азаматы күні кеше ғана 80 жасқа толып, тұңғыш президенттің құттықтау хатын алып көңілі қош болып отырған Әсетұлы Каримов ақсақалға барды. Осы сізге бірінші өтіп тұрмыз. Осы азынаулап Самұрық қазына әл-ауқат қорының осындай азығына сыйлығы бар қаулауымыз. Сіздердің арқаларыңызда осындай жастар көру керек, өсу керек, өну керек. Соған тәрбиелеуге сіздер жол көрсетіңіздер, үлгі болыңыздар. Барлықтары сіздердің арқаларыңызда. Одан кейін небәрі 4 жасында жетімдік қамытын киген, өмір өнегесі ел ертеңіне арналған ардагер Әбжаппар Дайрабайұлының шаңырағына келді. Осылайша кеудесін отан үшін оққа тосқан, маңдай терін ел үшін төккен 2 соғыс, 8 тыл ардагерлерінің үйлеріне көмек жеткізілді. Атаулы көмек жылына 4 рет жүргізілетін болады. Бұндай шараның болуы бүгінгі қоғамды отаншылдық рухына тәрбиелеуге, әсіресе жастар үшін ауадай қажет екенін ардагерлер ұйымы төрағасының орынбасары Пернетай Досыбеков ерекше тебіреніспен ортаға салды. Құрметті Түркістан халқы, мынау Түркістанға бүкіл дүниеде келіп жатқан бірінші мына апаттан сақтасын. Мұны енді бүгін таңда мынау Самұрық қазынаның жігіттерін басшылары бастамасының арқасында оның ішінде мына Түркістанның жастары, теміржолшылардың жастары өздері мынау осындай ой талап, осындай жоспар құрып Түркістан қаласындағы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне, тыл ардагерлеріне, зейнеткерлеріне деген өздерінің осындай қиын қыстау кездерінде бір жәрдем беріп жатыр екен. Оларға жігіттеріне мың да бір рахметімізді білдіргім келеді. Ардагерлердің атынан Түркістанда 10548 ардагер болатын болса, оның ішінде бүгін қазір 2 Ұлы Отан соғысының ардагерінің үйіне кіріп шықтық. Ол кісілердің әл жағдайларын біліп, үйлерінде отырып, сұхбаттасып, алғыстарын алып, мынау жастарымыз. Одан кейін қазір мінекей 7-8 тыл ардагерлер үйіне кіріп шықтық. Шакирова Хандия сияқты, мынау жаңындағы Ибрагим Карим Асетулла тұңғыш ел басының курстасы бірге оқыған бір неде училищеде олардың үйіне кіріп қал жағдайларын біліп олардың да мынау қолдағы жәрдемдерін өздерінің беріп алғыстарын білдіріп жатыр ол кісілерді үлкен. Биылғы жылы шаһар аумағындағы Ұлы Отан соғысына қатысқан және тылда еңбек еткен ардагерлерге құрмет көрсету теміржолшы жастардың мойнында екен, оны жүйелі жеткізіп ойдағыдай жүзеге асыратындарына жауапты маман Ерлан Бегімев айтты. Мына Тайрака 89-да біз ұрышының өткенбіз, жамандық көрдік, ашлық көрдік. Құдай сіздерге ол бәле міне аман есен өтейік, сол бәледен сақ болайық. Енді бәріміз де міне бүгін келгеніңіз үшін вот мен жылаймын, потому что біз қиыншылықты көп көрдік. Біздің көргені Құдай сізге көрсетмесін. Абырой білер пенсияға шығыңыз. Абырой білер. Мына мен почетный железнодорожник, почетный гражданин, ветеран тыла. Не могу. Мына Тайракес 43 жыл депода ішледі. Мен 40 жыл жұмыс ішледім. Құдай біздің көргені сізге көрсетмесін. Аман болыңыз, сау болыңыз. Соғыс ардагерлері мен тыл еңбек ардагерлерінің қал жағдайын біліп, дәрі дәрмегімен және осы азық түлікпен қамтамасыз ету мақсатында жылына 4 мәрте жағдайын сұрауға осы жоба қолға алып отыр. Оны бүгінгі таңда Қазақстан темір жолы жастарын таңдады. Біз енді бүгінгі іс-шараны Түркістан қаласы еңбек ардагерлері және соғыс ардагерлерінен бастадық. Мына Пернетай ағамызға рахмет. Совет ветеран осы кісі бізді қалада көрсетіп жүр, жол көрсетіп жүр. Елімізде мына қазіргі таралып жатқан індеттің алдын алу мақсатында барлық іс-шара жүріп жатыр. Енді
айтарымыз ол кісілердің көрген күнін көрмейік. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Сөз соңында қарияларымызға қажымас қайрат, мықты денсаулық, ұзақ өмір тілей отырып, осы ғасырдағы жастар атынан рахметтерін жеткізді. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.